Баршаңызға сәлем. Куриный чупа-чупс дайындаймыз. Бұл куриный ассортиға өте керемет үйлеседі. Түрі ерекше, дәмі өте жұмсақ болады. Куриный чупа-чупсты дайындау үшін тауық аяқтарын және де тауықтың төс етін алдын ала қайнатып аламыз. Әбден суығаннан кейін осылай пышақпен өте ұсақтап майдалап турап аламыз. Және де әрбір тауық аяқтарын сүйегінен ажыратып аламыз және де керексіз жерлерін осылай алып тастаймыз. Және де сүйегін бір жерге жинақтаймыз. Сүйекті тазалап, жуып, кептіріп, ең соңында қолданатын боламыз. Осылай тауық аяқтарының артық жерлерін бәрін алып тастап, еттерін бөлек алып, сүйектерін бөлек қойыңыздар. Бұл еттерді мясировкадан өткізіп алсаңыздар да болады, немесе осылай пышақтың көмегімен ұсақтап, турап алсаңыздар да болады. Осымен біздің тауық етіміз ұсақталып туралды. Енді ыдысымызға салатын боламыз. Алдын ала қайнатылған картоплымыз бен жұмыртқамызды да теркадан өткізетін боламыз. Мен той дастарханына мастер-классқа қатысқан кезде ешқандай да заттарды өлшеп, грамдап отырмаймыз деп айтты бізге повар. Дәл осылай көз өлшеммен 2-3 картошка, осылай жұмыртқа, сырымызды жартылай бөліп алып, осылай барлығын теркадан өткіземіз. Салат істеу кезде тек қана көз өлшемді ғана қолданамыз деп бізге үйреткен. Неліктен грамдары жоқ демеңіздер. Егер де грамдар керек болса, астына граммен де жазып қоятын боламын. Енді эмир сырын жартылай бөліп алып, бұны да теркадан ұсақтап өткізетін боламыз. Және де бір тісші чеснокты да салуды ұмытпаймыз. Чеснок та өте керемет дәм береді. Керегінше аздап қана тұз саламыз, өйткені бізде сырда өзінің жеткілікті мөлшерде тұзы болады. Осылай қара бұрышымызды салып, жақсылап араластырамыз. Біркелкі араласу керек. Толығымен араласып болғаннан кейін осылай бір-бір уыстан алып, жақсылап бірін-біріне басын біріктіріп шығып, домалақтаймыз. Домалақтың ішіне осылай тауық аяқтарын салып, дәл видеодағыдай етіп форма жасап шығамыз. Сүйектер таусылғаннан кейін осылай бөліктерге бөліп, куриный шариктер дайындайтын боламыз. Ең соңында 6 шарикке жететіндей қалдырамыз және де осылай домалақтап, бұларды да қазір куриный ассортиға қоятын боламыз. Ал енді бір жұмыртқамызды жарып, дәл видеодағыдай етіп, сыртын жұмыртқамен жағып шығамыз. Және де панировочный сухаритің дәл осы қызыл мен сары араласқан түрін алыңыздар. Осы ерекше және де түсі де керемет үйлеседі. Тауығымыздың сыртын толығымен осылай қаптап болғаннан кейін печкамыздың формасына салып орналастырамыз.
Барлығы видеода анық көрсетілген, дәл осы видеодағыдай етіп жасай беріңіздер. Өте оңай және де дастарханның көркін ашады. Бұл панировочный сухарийдің түрін видеоның арасында фирмасы қандай пакетикте орналасқанын көрсететін боламын. Дайын болған куриный чупа-чупстарымызды 20 минутқа 180 градуста пісіріп алатын боламыз. Куриный ассортидің ішінен наггетсы, сырный палочкаларды да қуырып қойсаңыздар, өте керемет үйлеседі. Тауық сүйектерін жабу үшін азғантай фольганың кесіндісін кесіп осылай қаптап қойсақ, дастарханда әдемі көрінеді.